Ескі жылды тарих қойнауына жіберіп, жаңа жылды жақсы ниетпен қарсы алуға дайындалып жүрген қазақ елі, ассалауму алейкум. Сенбінің кеші сағат 18:30, айнаға қарайтын емес, айнаны қарайтын уақыт. Жаңа жыл жарылқасыншы, бірақ ескі жыл есіркемет. Апаттан апат, кес апат жыл басынан бері, бес апат. Оның екеуіне көмір қазатын ArcelorMittal кінәлі. Оған қыс ортасында құбыры жарылып, қарашаны қақыған суықта қалтыратқан тетістердің қателігін қосыңыз. Сосын Семейдің жасыл орманын жайпап, министрді жылатқан тілсіз жау және бар. Жамбыл жақтың аптап ыстықта егін біткенді қуратып, жұртты азықтан айырған қуаңшылығы да қатты батты. Апат емене міне. Қысқасы 2023 үкіметке оңай тимет, әріптесім министрлер кабинетінің алдында көлденең тұрған көп мәселемен Смайлов бастаған команданың қалай күрескенін еске түсіреді. Президент тапсырды, үкімет іске асырды дейтін әлкімді істерді жіпке тізе қояйын деп едім. Өкінішке қарай биылғы жылды да сол күйі шешімін таппаған тау-тау проблемалармен қорытындылап жатырмыз. Үкімет қыруар қаржы бөлінді, бірталай шаруа істелді деп есеп берді. Нәтижесі қаны? Президенттің өзі жыл басында үкімет шешім қабылдауда белсенді емес деп 5 бірдей министрді жаңадан тағайындады. Алдымызда тұрған басты міндет жыл қорытындысы бойынша инфляцияны 2 есе төмендетіп, яғни 9,5%-тің дейін төмендетуіміз қажет. Бұл тапсырманы үкімет басшысы 2023 басталар басталмас сәтте берген. Жыл аяқталуға жақын көрсеткіш 10,8% болып тұр. Бірақ бұл азық түлік бағасының арзандауына әсер ете алмады. Қымбатшылық жалғасуда. Көңіл толмайтын қарнымызды ашатын бірқатар мәселелер бар. Оның ең біріншісі, мен айтам, бұл қарапайым елдің, халықтың әлеуметтік жағдайының жақсармағаны. Осы жылдың ішінде елдің арасындағы кедейшілік, жоқшылық өршіп кеткен байқауымызға алады. Сөйтіп биыл елді қуантқан бір жаңалық қарызға батқан қазақстандықтарды банкрот деп жариялау басталды. 2023 жылы төтенше жағдай жиіледі. Көктемде ArcelorMittal теміртау цехындағы апаттан 4 адам қайтыс болды. Бұл жағдайда үкіметтің жұмысын қанша деп бағалауға болады? Удовлетворительно, қазақша сөйледі. Инфляция мәселесі жаңа дұрысталды қазір. 10,8% болды. Өз сөзінде тұрғаннан кейін жақсы деп айтуға болады биыл. Қанағаттанарлық жақсы деп айтуға болады. Семей орманы резерватында болған алапат өрт салдарынан 15 адам қаза тауып, 60 мың гектар орман өртенді. Сол кездегі экология министрі марқұмдардың санын естіп жылады, бірақ мәселені шешу үшін көз жасы көмектеспеді. Қиық қырғында биыл жүзеге асты. Сүлейменованың орнына келген экология министрі Ерлан Нысанбаев киікті қамап аулауға кірісті. Жазда Жамбылда төтенше жағдай жарияланды. Қырғызстаннан келетін су 5 есе азайды. 400 мыңға жуық шаруа миллиардтаған шығынға батты. Каналдар кеуіп, ауылда мал шетін су қалмаған. Жамбылды шөлейтке айналдырып жібере жаздаған сол аймақтың әкімі жаңадан құрылған су және ирригация министр болып шыға келді. Су шаруашылығы комитеті тарапынан да бүгінгі күні 62 жоба іске асырылуда. Министрлік тарапынан қазір 8 су қойма бойынша жобалық смета құжаттары да әзірленіп жатыр. Қазанда қазақ елі тағы қабырғасы қайысып оянды. ArcelorMittal-дың Костенко шахтасында 46 кеншінің қаза табуы нақты шешім қабылдауға түрткі болды. Қаралы күн жарияланды. 15 жылда 150 кеншінің өліміне себеп болған ArcelorMittal осы жолы елден қуылды. Орнына отандық кәсіпкер келді. Атауы Қармет боп ауысты. Енді бұл мәселеде ел назарында үкімет жаңа серіктеске көп талап қойды. Қажет барлық қаражат жергілікті бюджетпен қатар республикалық бюджетті қатар алғанда, резервті қосқанда толық көлемде қаражат бөлінді. Барлығы станцияларды жөндеуге 146,5 миллиард теңге, былтыр 36 миллиард теңге бөлінген. Биылғы сома 5 есе көп. Қыс бойы екібастұз жылуға жарымай шықты. Жығылғанға жұдырық деуші ме еді? Үкіметтің биылғы қысқа дайындығы былтырғыдан да сорақы боп шықты. Ақтау, Риддер, Балқаш, Теміртау, Степногорск, Көкшетау, Бурабай, Екібастұз қалалары жылусыз қалды. Үкімет жаз бойы талқылап, қыс ішінде тағы халық дірдек қақты. Ал оның бәріне тікелей Роман Скляр жауапты. Энергетика, жаңа айтып отырған экология мәселелері бәрі сол кісінің құзыретінде, бірақ сол бағыттарда әлі бір уақыт деп айтатын бір жобалар көріп отырған жоқпыз. Үкіметтің биылғы жұмысына 5 балдық жүйемен қанша баға қоясыз? 10 балдықпен берейінші. 3 10 балдық жүйемен. 10 балдық жүйемен. Иә. 5 балдық жүйемен 0 деп сөйлейсіз бе? 2-нің жобасы. Министрлер кабинетінде ауыс түйіс те көп болды. Үкімет мүшелерінің дені жас деп мақтан тұтқан президенттің жастардан көңілі қалды ма? Әйтеуір 30-ында орта бұзады деп тағайындалған министрлер Зүлфия Сүлейменова мен Асхат Ораловты алып тастады. Мысалы Асхат Оралов мырзаның жұмысына мен бір
жеделдік, жаңа бір форматқа ұмтылу деген дүниелерді байқадым. Апатты жағдайда, мысалы, экология министрлігінің кейбір жақтардан жаңаға бір қателік кемшілік, немесе назар салмай қалу, назардан тыс қалдыру деген сияқты жағдайлар болған, оны ашық айтуымыз керек. Асхат Мырзан, қимайсыз сондай? Жоқ, қимайым деген сөз емес бұл жерде. Бұл жерде ол кісінің жаман жұмыс етті деп айта алмаймын. Биыл ең сылбыр жұмыс атқарған министр Марат Қарабаев шығар. Елде 3 жылда салынып бітуі тиіс болған 6 республикалық жол бар. Салынып жатқаны 6 жыл болды. Оны да келесі жылы бітірем деп жылжытып отыр. Ал тәуір нәтиже Әлібек Қуантыровта. Ел экономикасы 4.9%-ке өсіпті. Министр динамика бар дейді. Онсы сол баяғы 5% айналасы. Ақбөпе Тәңірберген, Айна.